Үйін тартып алу мақсатымен Алматыдағы 9 адамды өлтірген қара риэлтор қарақшылық тобының басшысы Александр Смирнов өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге салсақ, 2000 жылдың басында елде алаяқтықпен өзгенің жылжымайтын мүлкін иемдену етек алған. Қарақшылық іс әсіресе аты әйгілі қара риэлтор тобының оңтайына келіп, олар жалғызбасты ішкілікке жақын баспаналы азаматтарды торуылдап, пәтерлерін сенімхатпен топ мүшелерінің атына сатуға мәжбүрлеген. Сонан соң үй иелерін өлтіріп, тіпті қылмыстың ізін жасыру үшін өздерінің үш сыбайластарының көзін жояды. Алайда 2012 жылдың басында қара ниетті топ ұсталды. 2012 жылдан бері жүргізілген тергеу амалдарының барысында бұл қылмыстық топтың барлық кінәсі дәлелденіп, олар өздерінің кінәсін толығымен мойындады. Бұл қылмыстық топқа тағылған Қазақстан Республикасының үш қылмыстық заңы бойынша кеше Алматы қаласының ауданаралық сотында үкім шыққан болатын, яғни осы қылмыстық топтың басшысына өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасы кесілсе, оның оң қол болып саналған сыбайласына 22 жыл бас бостандығынан айыру жазасы, сонымен қатар тағы да екі сыбайласына 6 жыл, 3 жыл бас бостандығынан айыру жазасы кесілді.